Ассалаумағалейкум, құрметті ағалар, кеш жарық ханымдар мен мырзалар. Енді рұқсат болса, баршамызды ортаға шақырса, келіңіздер. Мынау правый берегте отырған қонақтар, правый берег, левый берегтағылар, левый берег. Қазір жаңа құдаларды қарсы аламыз. Ал тамаша, енді, ханымдар мен мырзалар, тағы да кеш жарық. Тойларыңыз қайырлы, құтты болсын. Бүгін, міне, енді Амангелді ағамыз бен Алмагүл анамыздың үйінде үлкен қуаныш. Бүгін, міне, әулетке келін түсіп жатыр. Олай болса, қазір жаңа құдалар кіреді. Құдалар кірген кезде қыздар айқайлап, шулап, жігіттер қошеметтеріңізді аямай ұрып, бүгінгі тойымыздың төріндегі жаңа құдаларды қарсы аламыз. Олай болса, бір репетиция жасап алайық. Қазір мен құдалар дегенде бір жақсы қошемет болсын. Кеттік. На счет три, четыре, құдалар! Ал тамаша, енді осы керемет кеште, осы керемет позитивпен бүгінгі біздің тойымыздың төріндегі жаңа құдаларды қарсы алайық. Ханымдар мен мырзалар, енді алысқа хат жіберіп, жақынға ат жіберіп, бүгінгі осы керемет кештің той иелерін ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Амангелді ағамыз бен Алмагүл ханымға айқай шу болса, тойлары! Hey! Ху! Ху! Hey! Hey! Білерсің парқын білген. Амангелді сыйлайды халқын білген. Құдалар, я вам по секрету скажу, бұл әулетте күнде күнде той, потому что біздің Амангелді аға крутой деп бір шапалағыңыздар, тамаша. Ашасыздар, үш деген кезде төс қағыстырамыз. Ханымдар мен мырзалар, дамы и господа, төс қағыстыру. Битва титанов. Жеті рет төс қағыстырамыз, құданы бір көтересіз. Амангелді аға, түсіндіңіз ба? Олай болса, ханымдар мен мырзалар, сіздердің қошеметтеріңізбен ортада жігіттер, төс қағыстыру, кеттік, маэстро. Жеті, көтер құданы. Ай, тамаша, бәрекелді, рахмет. Құда. О! Ай, тамаша, жігіттер, ризамын. Мынау құдаға ризамын, өзім сияқты серьезный екен құда, молодец. Қыздар, келіңіздер ортаға. Меруерт ханым, келіңіз ортаға. Енді біз қазір 200 қонақтың алдында быт болып төс қағыстырмай қояйық. По современному сделаем. Келіңіздер, жақынырақ тұрайық. Напротив тұрасыздар, қолдарыңызды былай ұстайсыздар біріңізде, иә? Тамаша, былай ұстайсыздар. Құдағи, Меруерт құдағи, сіздің ең сүйікті саныңыз қандай? Немене? Ең сүйікті сан. А, 7. Киелі жеті саны. Кішкене микрофон дауысын шығарыңыз. Тамаша. Алмагүл ханым, сіздің ең сүйікті саныңыз? 8. 8 саны. Құдағи, жетіге сегізді қоссақ, неше болады? 15. 15 болады. 15 рет беттеріңізден сүйе салыңыздар. Сүйіп алам бетіңнен. Молодцы, енді песня очень крутая. Группа «Звери». Давайте вместе все споем. Маэстро, на счет 3-4, поехали, кеттік. Два сердечка на брелке, развеселые зрачки. И поем все вместе, три, четыре, поехали. Два Да? на руках. Районы жилые. Я ухожу, ухожу. Еще раз, поехали. Районы жилые. Я ухожу, ухожу. Бұл өмірде жарқын қош Ниеті. Жастар, мені сүйген. Мені сүйген лүпіліне. Ай, браво, тамаша. Базар жоқ. Үш дегенде көрейік, қай жігіттер мықты. Команда Шахри Рамадан или Айнура, кімнің бағы жанады? Қай жігіттер мықты? Жігіттер, на счет 3-4 начинаем. Бір, екі, үш, төрт. Кеттік, маэстро! И да, хоп! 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 Рамаданның командасына қошемет болсын, тамаша, Астана, рахмет. Міне, нағыз жігіттер, нағыз батырлар осындай болу керек. Тамаша, жігіттер, рахмет. Келген 200 қонақ, баршаларыңыз бай қуатты болыңыздар. Ал енді, уважаемые гости, хотел бы пожелать вам кавказского долголетия. русской мудрости. Сіздермен болған я, Дмитрий Нагиев. До новых встреч. Ханымдар мен мырзалар, тағы да очаровательная красавица мисс Петропавловск. Кеттік. Стоп, стоп. Рахмет. Ал, ханымдар мен мырзалар, осындай тартысты додада гран-при бірінші орынды жеңіп алған Жаннұр деп ойлап қалмаңыздар, победила құдағи! Первое приз! Жаннұр. Рахмет. Көрдіңіздер, өте керемет. Мен одан да күшті билеймін. Мен қазір көрсетемін деген бар ма? Кім бар? Ал, жастардан. Әлішер, келші ортаға. Танцуй со мной, baby. Рахмет, былай жастар. Рахмет, тоқта, стоп, стоп, стоп. Әлі музыка басталған жоқ, тоқтайды. Әлішердің группа поддержкасы бар ма? Бір қол шапалақ. Бәрекелді, Әлішер против Дина Фруз. Дайынбыз ба? Әлішер, дайынсыз ба? Ал кеттік, олай болса, бір современный би болсыншы, кеттік. Ей, хоп, хоп.